Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде өзек жарды хабары армысыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасының басшысы Қуаныш Жанзақов. Қадірменді көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирде жұмыс жасаймыз, сондықтан басқарма басшысына қояр сауалдарыңыз болса, дәл қазірден біз бастап бізбен байланысқа шығуларыңызға болады. Тікелей эфир телефоны 27 90 20, қала коды 72 42. Қуаныш Қуантханұлы, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы бүгінгі әңгімеміз жастар жылының қорытындысымен осы алдағы жылы жастарға артылып отырған тағы да бір жауапкершілігі жөнінде, жүгі жөнінде болмақ. Жалпы бүгінде өзіңіз білесіз, мемлекет жастарға лайықты қолдау көрсетіп келе жатыр. Ал жастардың бұған қайтарымы қандай деңгейде? Әңгімемізді осыдан бастайықшы. Иә, жаңа өзіңіз айтқандай, енді 2019 жыл жастар жыл деп еліміздің тұңғыш президенті елбасымызбен жарияланды. 2019 жылдың қорытындысымен ол жылды да қорытындыладық. Мемлекет тарапынан жалпы сол жылды ашу рәсімінде де бұл жастар жылы алдағы 3 жылға жоспарланғанын айтқан болатын. Яғни біз жастар жыл деп аталған жылда аяқталғанмен, бірақ бұл бағытта қолдаулар 3 жыл көлемінде жалғасады, яғни 2020-2021 жылдарда. Енді қазіргі мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы біздің жастарымызға одан әрі қолдайтын, беретін деген тағы бір дәлел ретінде біз жастарымыз мемлекет тарапынан волонтерлар жылы қылып жастар жылының жалғасы ретінде жариялады. Қазір жұмыстарды бастап кеттік. Енді жастар жылында бұл әрине тағы да жауапкершілік жүгін еселей түседі. Оның үстіне мемлекет басшысы осы волонтерлар жылын жариялау барысында волонтерлік қызметке көбірек, басымырақ осы жастарды тарту, бұл жұмыстарға жастарды көбірек тарту бойынша міндеттеді. Яғни өзінің жүрек қалауымен осы қоғамда волонтерлік қызметті атқаруға біздің жастарымызды көбірек тарту бойынша міндеттер жүктеді. Аймақта да осыған сәйкес енді жұмыстың ауқымдылығы осы жастар саясаты саласындағы мамандарға, оның ішінде осы біздің басқармаға, жастар орталықтар мамандарына жүктеліп, қазір енді 16 қаңтарда үкімет басшысымен арнайы республикалық деңгейдегі жоспар бекітілді. Қазір сол жоспарды аймақта жүзеге асырудың арнайы облыстық жоспар жасалуда. Бүгін ғана осы еріктілер штабының мүшелерімен осы эфирдің алдында ғана сол жоспарды аймақта жүзеге асыруды бірлесіп отырып талқыладық. Ұсыныс пікірлер енгізілетін болады. Одан осындай жұмыстарды бастадық. Жастар жылында бұған дейін де атап өткеніміздей бірнеше жаңа терминдер келді қолданысқа. Жаңа қолдаулар, жас кәсіпкер, жас маман сияқты терминдер, дипломмен ауылға бағдарламасына қатысушылардың жаңағы берілетін қолдаулардың, жаңа қаржылардың айлық есептік көрсеткіштері көбейді 70%-ден 100%-ға дейін. Мына еліміздің 3 басты қаласында жұмыс жасайтын жастарға сатып алу құқығынсыз жалдамалы пәтерлердің беру жаңа бастамасы енгізілді. Осы сияқты елімізде бастамалар бар. Енді өңірдегі жаңалықтарда өздеріңіз жыл көлемінде дер кезінде уақытылы барлық аймақтың тұрғындарына ақпарат беріп келдіңіздер. Оның ішінде енді біз әрқашан мақтанышпен айтатынымыз, мына қаламыздың Сырдария өзенінің сол жағалауындағы жаңадан бой көтерген аймақта мына жастарымыздың, елім аймақ жастарына арналған осы ағар ұрпақтың жастарымызға деген тарту ретінде осы жастар орталығының ғимараты қайтадан құрылысын салып пайдалануға берілді. Бұл республикадағы материалдық техникалық жабдықталу жағынан, заманауи үлгідегі жабдықталу жағынан бірден бір орталық болып табылады қазіргі кезеңде. Сондықтан қазірдің өзінде жылдың жылдың аяғына дейін осы мамыр айында ашылды ол орталық. 40 мың мен 50 мыңның арасында жастарымыз сол орталықтың қызметін пайдаланып үлгерді. Демек бұл орталықтың өз мақсатына сай салынғандығын дәлелдеп отыр. Себебі қазір жастарымыз түнгі мезгілдің өзінде сол жаңағы сауықтыру, дене шынықтыру, жаңа фитнес орталық дейді ғой, оның қызметін барлығы тегін жұмыс жасап тұр. Тегін түнгі мезгілде пайдаланып, жұмыстан қайтып бара жатқан кезде жағалап, аралап кетеміз, қызметтер жасалып жатыр ма деген. Сол кезде жастарымыздың белсенді сол қызметтерді пайдаланып жатқандығын куәсі болып жатырмыз. Белсенділігі байқалып жатыр. Енді иә, жалпы мына облыс тұрғындарының ішінде осы жастардың үлес салмағы қазір қаншаны құрайды? Енді статистикалық есеппен сөйлейміз, өйткені ол данылар, ол мәліметтердің бәрін статистикалық органдар береді. Қазір облыс халқының 23.8%, 14 пен 29 аралығында жастар, яғни 200 мыңға жуық біздің 14 пен 29 аралығында жастарымыз осы аймақта тұрады.
Енді осы жастардың осы бір мәселелерін көтеріп жүрген осы үлкен проблемаларды жолға қоюда бүгінде басқарманың ролі бір айқындалып отыр ма нақты көрсеткіштермен? Енді бізде әлгінде өзіңіз айтып өттіңіз ғой, жалпы ең бір бүгінде жастардың арасындағы өзекті мәселелердің бірі баспана мәселесі, иә? Оның ішінде мынау жастарды, жас отбасыларды баспанамен қамту жайы. Біз енді білеміз, қазір өңірде орда бағдарламасы жұмыс жасап жатыр. Осы бағдарламаның аясында қазір баспаналы болып жатқан жас отбасыларымыз бар. Ал негізгі жастар өкілінен енді бірден бір аймақтың біреуі осы арнайы салалық құрылым бар. Республикада кейбір аймақтарда жастар басқармасы, облыстық ішкі саясат басқармаларының құрылымдарына қарастырылған. Арнайы салалық құрылымның бар болуының өзі бізде аймақта осы жастардың мәселесіне деген ден қоюын білдіреді. Енді жаңа өзіңіз айтқандай, көбіне енді бізде негізгі жастар арасындағы мәселе ретінде ұсынылатыны ол жұмыссыздық. Осы жаңағы тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселесі. Және осы жастар жылында да осы қоғамда көбірек жаңағы пікір білдіріліп қалған мәселенің бірі осы жастар жылында жастарға аймақта қаншалықты үй берілді деген сияқты сұрақтарды көтеріліп келді. Оны республикалық деңгейдің өзінде де елбасының өзі айтты. Миллиондық тұрғыны бар еліміздің негізгі үш қаласында жаңағы сатып алу құқығынсыз жалдамалы жұмыс жасайтын жастарға, оның ішінде әр қаладан 1000 пәтерден 3000 пәтерден жылына беру тапсырды. Енді былтырғы есеп бойынша 2019 жылы осы үш қалада 3000 толық берілмегенмен 90% жұмыс жасайтын жұмыс жастарға пәтер берілді. Ал біздің өңіріміз жаңа өзіңіз айтқандай өңірлік орда бағдарламасы бойынша 35 жасқа дейінгі жас отбасыларға жұмыс жасайтын жас отбасыларға пәтерлер берілген. Біз енді оны бағдарламаны қала әкімдігімен бірлесіп жаңағы үйлестіріледі арнайы органдар. Бізге берген ақпарат бойынша 35 жасқа дейінгі 98 жас отбасы, 5 көпбалалы жас отбасылар кезекте тұрған 29 жасқа дейінгі 44 жетім балаларға пәтерлер берілген. Демек біздің өңірде де мысалға және Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында да салынып жатқан пәтерлерден кезектілігіне сәйкес, заңдылыққа сәйкес жастарымызға пәтерлер берілген. Мүлдем өңірде жастарымызға пәтер берілмей жатыр деген мәселе жоқ. Ал алдағы уақытта жалпы мынау жас мемлекеттік қызметшілерді осы баспанамен қамту жайы қалай болмақ? Осы жөнінде бір ақпараттарыңыз бар ма? Жағымды жаңалықтарыңыз? Біз енді ең жағымды жаңалық жаңағы республикадағы сатып алу құқығынсыз болса да жұмыс жасайтын жастарға жаңа пәтерлер жалдамалы беру. Жалдамалы түрде беру. Ол енді үлкен пилоттық режимде енгізілді, бірақ енді біз аймақтарда да осы бастаманы басқа өңірлерге енгізу бойынша ұсынымдарды енгізіп жатырмыз. Ұсыным бердіңіздер? Ұсыным бердік алдағы уақытта. Ал жаңағы мемлекеттік қызметкер болсын, басқа да жас тұрғындар болсын, ол кезектілігіне сәйкес, қолданыста заңдық тәртібіне сәйкес оларға беріледі. Негізі бүгінде көзі қарақты әрбір азаматқа белгілі. Қазір ауыл жастарының жағдайы да қазір әжептеуір жақсарып келе жатыр, иә? Рас, олардың мынау спорт, мәдени рухани шаралармен қамтылуы, бос уақыттарының тиімді ұйымдастырылуы үшін спорттық кешендерді мынау бой көтеріп жатыр. Бірақ енді осы мектеп спорт залдарының бірақ көп жағдайда осы жастар тарапынан қойылатын бір сұрақ, енді оны өзіңіз де білесіз, мектеп спорт залдарының есігі әрдайым ашық бола бермейді. Қанша дегенмен қазір мынау ақылы түрде жүзеге асырылатын жүргізіліп жатқан үлкен спорттық кешендер бар, бірақ ақысыз негізде олардың мынау жаңағы өзіңіз айтқандай жастар ресурстық орталығында ашылған кешеннен бөлек, фитнес залдарынан бөлек тағы қандай мүмкіндіктер бүгінде қарастырылып келе жатыр? Бұл мәселені білеміз, бұл мәселені көтерді жастарымыз. Енді білесіздер, бізде облыс әкімдігінің жанындағы осы жастардың мәселесін қарайтын бірден бір алаң бар. Ол облыс әкімінің жанындағы жастар ішінде кеңес. Сол кеңестің құрамында үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері, жастар қоғамдық ұйымдарының өкілдері де қатысады. Оны облыс әкімінің өзі төрағалық етеді осы кеңестің отырысын. Өткен жылы осы мәселені сол кеңестің күн тәртібінде көтердік. Яғни спорт басқармасымен бірлескен жаңағы мектеп жаңағы білім басқармасы бар, бірлескен бұйрық енгізілді. Осы облыстық кеңестің төрағасы Қырымбек Елеуұлы осы кеңестің отырысында
осы мәселені көтергенімізде осы салалық құрылымдардың арасында бірлескен бұйрық болсын. Мектептен тыс уақыттарда спорт жаңағы залдар бос болған уақытта, сабаққа ешқандай да кедергі келтірмейтін уақытта жастарымыз пайдалануға бірлескен бұйрықтарыңыз қабылдаңыздар. Бірлескен бұйрық бар. Бұл мәселені біз сол кеңестің отырысында талқылап, хаттамалық тапсырманы енгізіп, осы екі салалық құрылым арасында бірлескен бұйрық қабылданған. Сол егер сұрақтар болатын болса, спорт басқармасына және білім басқармасына барып, бұл сұрақтарды әрі қарай нақтылап. Негізінен бұл мәселені шешу үшін арнайы тапсырмалар берілді. Хаттамалық тапсырмалар, мәселе көтерілді. Ол назарда. Қазір әңгімемізді одан әрі жалғастыра түсеміз. Бізбен байланысқа шыққан телекөрерменіміз бар екен. Тыңдап тұрмыз, кеш жарық. Саламатсыздар ма, қуанышымыз аға сауалым бар еді. Мен өзімнің Қорқыт атындағы мемлекеттік университетте 3-ші курс студентімін. Қазір енді қоғамдық жұмыстардың барлығын араласып жүрмін. Белсенді жас ретінде, дегенмен осы еріктілер ұйымында жоқпын. Бірақ ешқандай іс-шаралардан қалып қалып жатқан жоқпын. Барынша атсалысып жүрмін. Жалпы енді мынау біз естідік осы еріктілер жылында мынау белсенді жастардың стипендиясына бір 30% көбейту енгізіліп отыр екен. Соны біз қалай алсақ болады, қайда баруымыз керек, соны туралы сұрағым келіп еді. Өте жақсы сұрақ. Негізі түсініктеме беруге тұратындай сұрақ. Қазір қоғамда кішкене осындай пікір қалыптасып жатыр. Негізі еріктілік деген ол бағана атап өткенде әр кім, әр қоғамның мүшесі өзінің жүрек қалауымен жасайтын жұмыс. Ерікті түрде. Бірақ енді қазір кішкене жастардың арасында осындай пікір кетіп жатыр екен, еріктілікпен айналысқан тұлғаға арнайы жалақы беріледі екен деген сияқты. Ол жалақы емес, сондай бір қасаң пікірлер болып жатыр. Бұл енді бұл жастар жылының ашылу рәсімінде елбасы тапсырды. Жоғары оқу орындарының студенттеріне қоғамдық жұмыстарға белсенді араласқаны үшін шәкіртақысына қосымша әлеуметтік кредиттік бастама деген атаумен қазір білім және ғылым министрлігімен бұл жоба жүзеге асып жатыр. Сол бұл бастаманы осындай ақпаратта таратылып жатқаннан кейін сұрақ солай қойылған болу керек. Бұл жұмыстарға қалай қатысуға болады? Қазволонтер сайтына тіркеледі. Бірақ білім және ғылым министрлігімен осы аймақтағы бізде енді қалада 3 жоғары оқу орны бар ғой. Болашақ, Қорқыт ата және Ақмешіт. Осы 3 жоғары оқу орындарына білім және ғылым министрлігімен арнайы бөлініс беріледі студенттеріне. Сол бөлініске сәйкес мына қазволонтерлар сайтында, қазволонтер.кз сайтында студенттердің еріктілік базасы тіркеледі. Мысалға Қорқытқа қанша сан берілсе, сонша студентті Қорқыт ата университеті тіркейді. Болашақ сонша студент тіркейді, Ақмешіт сонша студент тіркейді. Соған сәйкес сол аталмыш университет, министрлік тағы да осы волонтерларды қабылдайтын мекемелердің салалық бағыттарын айқындап береді. Мысалға 7 бағыт бойынша, оның ішінде жаңа әлеуметтік сала, тағы да басқа салаларды анықтап береді. Сол салаларға сәйкес жергілікті жерде біз уәкілетті орган болып бұйрықпен бекітілдік. Сол мекемелерді жаңағы сайтқа тіркейміз. Тіркеуді үйлестіреміз, олар бірақ мекемелер өздері сол құжаттарын салып тіркейді. Екі жақты жұмысты жастар басқармасы үйлестіреді қазір. Мысалға волонтерларды жаңа мекемелер сол сайтта таңдап, бір-бірлерімен әңгімелесіп жүргізеді. Мекеме өзінің жаңағы тәжірибесінен өткізуге лайықты деген студентті таңдап, әңгімелесуден өткізіп, табель береді. Мысалға 20 сағаттық, 30 сағаттық, 50 сағаттық нелерін жаңағы еріктілік қызметтерін жүзеге асырған табелін толтырса, тиесілі қаржыны білім және ғылым министрінің арнайы жанынан қаржы орталығы бар, сол қаржы орталығы университетке қаржыны береді, сол студентке арқырай аударады. Яғни сол ерікті, яғни өзінің жасаған жұмысы жөнінде, студент ерікті, өзінің жасаған жұмысы жөнінде есеп беріп отыруға тиісті болады ғой. Мекеме, сол өзі барып әңгімелесуден өткен мекеме, оның сол мекемеден жаңағы қызметін атқарғандығын сағатын дәлелдеп растағаннан кейін оған тиесілі сағатына сәйкес қаржысын аударады. Ол кезде ол ерікті деген ұғымнан жұмыс, қоғамдық жұмыс ғой. Студенттің тәжірибе есебінде болады, иә? Студенттің қоғамдық тәжірибелік жұмысы ғой. Бұл енді бір бұл жаңа осы айтылып отырған нәрсе бір қосымша ақы табудың бір жолына айналып кетіп жүрмейді. Жоқ, бір жағынан ол студентке оқып жүріп, ол әрине стимул. Оқып жүріп, оның ерікті болып қоғамдық жұмысқа араласқаны және үстіне үстеме ақы алып жатса. Үстеме ақы алғаны өзінің керек жарағына жаратады. Бір жағынан ол сол оқып жүріп, өзінің бағыты бойынша жаңа ұсынылған мекемеде тәжірибесін жинақтап, алдағы уақытта сол
мектепте жаңағы диплом алғаннан кейін өзін дәлелдеп жатса жұмысқа орналасуға да мүмкіндік. Ал мысалы жаңа айттық қой, бізде енді үш ірі оқу орны бар. Бұл колледждерге де тиесілі ме? Жаңа айтып отырғаныңыз, мысалы оларда бұл жақсы бастаманы барлық енді жақсы бастама, жақсы іс ол енді жатпайды ғой. Кейіннен таралып кеткен, бізде орта арнаулы оқу орындарында әріптестеріміз шығып жатыр, осы жобаға бізде қатыссақ деп. Бірақ енді министрліктің талабы бойынша ол тек жоғары оқу орындарының студенттеріне арналған. Біз енді бейнек байланыс арқылы министрлікпен арнайы мәжілістерде осы орта арнаулы оқу орындарының ұсыныстарын жеткіздік. Осы 2020 жылға қаралатын бөліністерге осы орта арнаулы оқу орындарында оқушыларын енгізсеңіздер деген ұсыныммен шықтық. Ол да алдағы уақытта министрлік тарапынан қалай нақтыланады, солай бөлініс беріледі. Бірақ дәл қазір енді оған орта арнаулы оқу орындарының оқушылары қатыса алмайды. Бұл алдағы уақытта жалпы әрі қарай дамытылып, еріксіз еріктілердің қатарын көбейтетін сияқты ғой. Бұл енді еріктілікке ақы төлеу дегеннен гөрі студенттердің қоғамдық тәжірибелік жұмысы ғой. Ынталандыру. Иә. Ынталандыру олардың. Енді жобаны өзі айтып тұр, әлеуметтік кредит бастама. Ал қазір нақты аймақта ерікті жастардың қатары көп пе? Көп. Себебі біз жыл сайын бұған дейінде бюджеттен арнайы қаржы бөліп отырып, әлеуметтік тапсырыс жүзеге асырып келе жатырмыз. Тұрақты 300 жас 14-пен 29. Қай бағыттағы жұмыстар ол негізінен? Енді еріктіліктің нақты бір бағытын нақтылап. Бірақ қаржы бөлінгенде онда нақтыланатын шығар бағыт. Бұл былай болады. Жалпы еріктілердің жұмысын үйлестіру енді кейде әдістемелік жағынан үйлестіру. Оларға жалпы еріктілік деген кім, қалай жүзеге асыру керек, қажет болған жағдайда оқыту курстарын ұйымдастыру. Кейде енді өзі еріктілік белсенді болғанмен оның қажеттіліктері белгілі бір талаптар қою дейсіз ғой. Жалпы әдістемелік көмек көрсету бағытында, оған бір қаржы төлеу емес, әдістемелік көмек көрсету. Яғни әлеуметтік, кейде бізде сондай кейде түсінбей қалып жатамыз, бұл әлеуметтік жоба арқылы еріктінің жаңағы жалақысын төлеп беріп жатыр ма деген сияқты. Олай емес, жалпы әлеуметтік тапсырыс ол әдістемелік көмек көрсету, үйрету, оқыту, жаңағы қолдау көрсетіп жағынан. Сол жоба бойынша біз 300 тұрақты жаспен жұмыс жасап келдік. Биыл ол жобаның қаржысын енді ол тізімде жоқтары да бар дейсіз ғой енді бұл жерде. Тұрақты жаңартылып тұрады, өйткені әлеуметтік тапсырыс жыл сайын басқа қоғамдық ұйыммен жүзеге асып тұрады ғой, жеңімпаз ұлттарына. А биыл волонтерлар жылына байланысты ол жобаның қаржысын екі есе көбейтті. Ол бұрын 2 миллионнан 2,5 миллион арасында болса, қазір 5 миллионнан 5,5 миллион арасында. Түсінікті. Қазір тағы бізбен байланысқа шыққан екен телекөрермеміз. Тыңдап тұрмыз, сауалыңыз жолдаңыз. Эфирге келген қонаққа сұрағым бар еді. Облыста жастар ұйымдары бар, белсенділерін атап өтсеңіз және олардың жауапкершіліктері қаншалықты деңгейде. Екінші сұрағым бар еді, осы еріктілер жылына еріктілерге ақша төленеді деген рас па, соны білейін деп едім. Енді екінші сұрағына жауап беріп кеттім. Жаңа ғана жауап бердік, нақты. Енді бірінші сұрағына, иә, жастар қоғамдық ұйымдары бізде аймақта қазір енді әділет органдарына тіркелген бізде 65-тен аса жастар қоғамдық ұйымдары бар деп бізге да ақпарат беріледі, өйткені әділет органдары тіркейді. Енді оның белсенділігі бойынша бәрі бірдей 100% белсенді деп айта алмаймыз. Себебі қоғамдық ұйымның өзі белгілі бір топтың алға қойған мақсатын жүзеге асыруға бір топтасқан топтың құрылған қоғамдық ұйым ғой. Сондықтан олар кейде олар бір мерзімде бір уақытта белгілі бір тек қана бір мақсатты жүзеге асырып, ары қарай ол ұйымның керегі болмай қалуы да мүмкін да. Бірақ кейін оны әділет органдарынан есептен шығарып тастамауы мүмкін. Сол күйі құрылған күйі сол есепте тұруы мүмкін. Сондықтан бұл қорлар туралы айтып жатса, бірлестіктер ұйымдар да сондай болуы мүмкін, қорлар да сондай болуы мүмкін. Енді кейде бір белсенді топ бір науқандық биыл белсенді болып мына шараны бірлесіп атқарамыз, қоғамдық ұйым құрайық, жасайық деп құрып, кейін сол өзінің жаңа алға қойған жаңағы ойларын жүзеге асырып болғаннан кейін, или болмаса жаңағы топтың құрамының басқа да мақсаттарға қадырап кетуінен ол бірлесім жұмысы белсенді болмай қалуы мүмкін. Сондықтан енді 65 дегенмен соның 40-тай ғана қазір белсенді жұмыс жасайды. Енді жауапкершілігі бойынша енді қоғам болғаннан кейін, қоғамдық бірлестік деп ат айтқаннан кейін әртүрлі белсенділік, жаңағыдай айтқандай. Кейбір негізі жалпы нормативтік құқықтық актілер бойынша ол жаңағы бір белгілі бір мақсатты көздеген топтан құралған бірлестік.
Негізі олар құрылған кезде, енді қазір мынандай пікір болып жатыр да, жастар қоғамдық ұйымдары тек қана мемлекеттің қаржысын жаңа жүзеге асыру үшін құрылып, сол үшін ғана белсенді болу керек екен деген. Сонда бір қасаң пікір бар. Кейде, кейде шынымен де солай ба деп ойлап қаласыз. Бірақ олар ең басында құрылған кезде сол жаңағы өздерінің мақсаттарын жүзеге асыру үшін билік пен қоғам арасындағы жаңағы көпір болу үшін құрылады ғой негізгі мақсат. Сондықтан кейбір кездегі жаңа мемлекеттік әлеуметтік тапсырыстарға түсіп, оны алып, сапалы орындамай, өз деңгейіне жеткізе алмай жатқан кезде кейде қоғамдық бірлестіктердің жауапкершілігінің төмендігінде сезіліп қалады байқап. Жалпы осы белсенді топтар жаңа қатарының бірде кеміп, бірде артып отыруы бұл негізінде бұны бұған қандай баға беруге болады? Енді ол белгілі бір ақ адаммен ғана басқарылатын ұйым емес ол. Бірнеше өкілден тұратын болғандықтан бұл жерде жауапкершілік, ауызбіршілік пен сол өздерінің бір алға қойған жоғары мақсаттарына байланысты шығар. Енді қазір енді... Ал енді біздің өңірде бүгінде аймақта осы өміршең, осы іргелі істердің басында жүрген бір-екі белсенді топтарды нақтылап айта аласыз ба? Енді қоғамдық ұйымдардың. Иә, қоғамдық ұйымдардың. Былтыр ғана бір қуантарлығы жастар жылында жаңадан бір ұйым құрылды. Жаңа өздері жаңа толқын деп өздерін ат қойып алыпты. Шынымен де бір жаңа толқын сияқты. Ол қуантты бір жағынан. Олар өйткені ешқандай да бізге жаңа біз оларға былай сіздер құрылыңыздар, келіңіздер, өйтіңіздер, бүйтіңіздер деп былай өзімізге нұсқама берген жоқпыз. Келіп өздерінің құрылғандығын дәлелдеп, бізден бір ресми ашылу шарасын ұйымдастырып, өздерінің бастамаларын көрсеткенде өте қуанып тастады. Себебі кейде айтып жатады мына бізде бір сол сарын, бір сол жаңағы белсенді, бір сол көшбасшы деген сияқты. Ол жастарды көріп қуанып қалдық. Енді жас отанды қоспағанның өзінде мысалға өткен жылы ғана тұсауын кескен мына енді кітап құрттары деген бастаманы өзіңіз көрерсіз. Кейде айтып жатады ғой жастарымыз кітап оқымайды деген сияқты. Ол жастар еріктілік топтан бастап, мен өзім ол үнемі олардың жұмысын үнемі қарап отырамын. Келеді кім талғаттың өзі. Ағай былай жаса қалай болады, маған жерді қолдау керек деген кезде барынша оны бастап қолдауға. Иә. Түнгі уақытта болса, түнгі уақытта бөлмелерін ашып беріп, залдарын ашып беріп, жастар орталығы берілген кезде LED экран болды. Кітап құрттарын еріктілермен кино көрейік деп едік түнгі мезгілде деп. Ол бастамалардың бәріне қолдау көрсетіп, қазір олардың қатары жүзден асып кетті деген. Осындай топтардың бір презентациялық жұмысын жасауға сіздер барынша қолдау көрсетіп отырасыздар ма негізінде? Енді жастар контингенті болатын болса, енді жастар контингентіне бірден бір қолдау, бірақ кейде кешегі бір сіздердің әріптестеріңізбен сұрақта қойып қолып жатыр. Жастар орталық ғимараты болғанмен басқа да осы қоғамның өкілдеріне неге сіздер қызмет көрсетіп жатсыздар деген сияқты. Енді тегін болғаннан кейін, заманауи құрал жабдық болғаннан кейін барлығы сол жерде өзінің шараларын өткізгісі келеді. Сондықтан барлығына қолдау көрсетіп жатырмыз. Мүмкін барлық жа бірінші кезекте жастар контингентіне, азаматтық қоғам институттарымен жасалған енді жастарға қатысты ұсыныстардан мүмкіндігінше бас тартпауға тырысамыз. Жастардың қатарында қазір неше жас аралығындағы жастар? Қазір біз жастар деп жүрміз. 14 пен 29. 14 пен 29. Қазақстан Республикасының жастар туралы заңына сәйкес 14 пен 29. Қазір осы байқайсыз ба, Қуаныш Қанатханұлы? Осы әрине, мынау өңірімізде осы той төлемей соған жұмсалатын қаражатты жарлы жақыбайларға үлестіріп, тұрмыс төмен отбасыларға, соларға көмек көрсетіп жүрген мынау жас отбасыларды байқап қалып жүрміз. Енді ғана мынау неке тойларын жаңағы той тойлатып мейрамханада өткізіп жатқан жоқ. Сол жастар негізінен мынау жаңағы өзіңіз айтып отырған белсенді топ жастар жастардың өкілдері ма жоқ әлде былайғы біздің? Енді әркім әртүрлі ғой. Сіздер зерделеп көрдіңіздер ма? Енді Қызылордада былтыр тіркелді, ақпарат берілді бір. Жалпы қазір республика бойынша да көршілес оңтүстік аймақтарда болып жатты. Енді олар көбіне өздерін бір жария еткісі келмейді. Өздерінің қолдарынан келген көмектерін жасап, ары қарай өзінің жаңағы жұмысымен ісімен араласып. Бізде мысалға Ресей Федерациясынан бітіріп келген жастар да болды. Жаңағы өздерінің жаңағы бітіріп келген бітіру рәсімін жаңағы дабыраға, үлкен той дабырға айналдырмай, соған кететін шығындарын жаңағы атамекен балалар үйіндегі балаларға барып,
қажеттіліктерін алып берген жастар. Бірақ олар жаңа Ұрған ауданында да бір сондай. Бірақ олар өздерінің аттарын жарияламады. Өздерінің олардың өтінішіне сәйкес біз оларды жариялаған жоқпыз. Ондай белсенді жастарымыз бар. Мүмкін сондай жағдайларды үлгі ету керек те шығар. Қалай ойлайсыз? Биыл волонтерлар жылын негізге ала отырып, үлгі етіп жариялауға толық тұрады. Қарсы емеспін. Жалпы мынау тазалық мәселесі осы күнделікті күн тәртібінен түспейтін өзекті мәселе ғой. Сондықтан қазір жастарымыз бұл істеде өздерін өте белсенді көрсетіп жүр. Осы ретте жалпы мынау экологиялық жобалармен жұмыс жасап жатқан бізде жастарымыз бар ма? Енді біз ол бағытта бірден бір жоба ол мемлекет тарапынан қолдап жасалып жатқан жасыл ел бағдарламасы. Жыл сайын біз мыңнан аса сарбазбен енді көп былай кейде сынға да ұшырап жатады, бірақ негізгі бірден бір осы мемлекет тарапынан. Ол маусымдық кезеңде енді былай еріктілік тарапынан жалпы жас ерекшелігі былай шектелмейді ғой. Еріктілікпен ол сәбиден бастап үлкен қартқа қарияға дейін айналысады. Енді жастар контингентінде осы шоғырландырылған жоба бұл жасыл ел жобасы. Жыл сайын 1035 сарбаздан қамтып келе жатырмыз. Енді бүгін ғана ақпарат жинақтап көрдік. Соңғы 3 жылдың өзінде 3100-ден аса жас осы маусымдық жасыл елге тартылды. Жазғы тынығу кезінде 3 ай мезгілде ауылдағы, аудандағы жұмыссыз жүрген және оқушы студент жастардың басын біріктіре отырып өздерінің үлестерін, өздерінің аймақтарын, туған жерлерін көркейту, көгалдандыру жаңағы жұмыстарына қатыстыруға бірден-бір ұйытқы болып отқан жоба. Енді бұған дейін әлеуметтік желіде белсенді отыратын Болат Нұрғожаев ағамыздан ұсынысты осы менің тарапымнан үлкен аға буын өкілдеріне осы қаламызды таза ұстауға шақырып келе жатырмын, бірақ осы жастардың күшін пайдалансақ деген ұсыныспен келді. Жас сақшы жасаған құрайықшы 2020 жылы мемлекет басшысы волонтерлар жылы деп жатыр ғой деп бірден бір қолдадық. Биыл құдай қаласа сол жас... оның қызметі немен шектеледі? Біз ойлап жатырмыз қарапайым ғана жұмыстарды атқарсын. Ол жаңағы әлеуметтік желі пайдаланушы Болат ағамыздың ұсынысы бойынша осы көшедегі мына өртеніп жатқан үйдің алдындағы қалдықтарды тұрғындардың өртемеуінен бастайықшы, жастар ескертсін, мүмкін аға ұрпақ сол кезде ойланар деген сияқты бастамаларын, сосын жаңағы көркейту, көгалдандыру жұмыстарына, жаңағы тыңайту жұмыстарына осы жастарды көбірек тартсақ деді. Енді 2-3 адам 2-3 жастан құралған көше жасақшыларын құрып экологиямызға зиян тигізіп жатқан қала тұрғындары болса барып ескертпе жасап бірнеше рет, болмаған жағдайда арнайы тиісті органдарға сол қала тұрғындарын біздің жастарымыз өзі анықтап ұсынатын болады. Сөйтіп солай арқылы осы қоғамды, біздің қоршаған ортамызды таза ұстауға шақыруға бірден бір бастамалық жұмыстар болады. Енді жаңағы волонтерлар жылына байланысты бірден бір біздің жастарымыздың, оның ішінде мына азаматтық қоғам институттарының өздерінің бастамаларымен республикада алғашқылардың бірі болып құрылған осы біздің жастар орталығының жанында облыстық штаб құрылды. Оның да бағытында осы тазалық жұмыстарына араласатын болады. Енді мемлекет басшысының өзі волонтерлар жылының 7 бағыты бар ғой белгілеп берген. Ана білім, саулық, сабақтастық, таза Қазақстан жаңа сіз айтқан. Сосын асыл мұра, қамқор, үміт бағыттары бойынша, оның ішінде таза Қазақстан бойынша біздің жастарымыз да еріктілік бағытта жұмысын белсенді атқаратын болады. Жалпы еріктілер жылында осы жастар қауымы негізінен қандай жауапкершілікті сезінуі керек? Өйткені қазір байқайсыз ба, осы әлеуметтік желіде де бір кейбір осы ақпараттар кей кезде бір негізсіз айтылып жатады, жазылып жатады. Осы әркім өзі пікірін жариялай бастағанда бір алып қашпа әңгімелер де кей кезде осы бір саладағы жұмыстарға кедергісін келтіріп жатады. Солай емес пе? Иә, әрине солай. Кейде әлеуметтік желіде әртүрлі алып қашпа әңгімелер. Енді жастар контингенті болғаннан кейін былай қабылдауға да болады. Енді жастық жалын деген болады. Бір мәселені айтып қалған кезде ол сол жастықпен, қызу қандылықпен жазып тастайды, немесе айтып тастайды, немесе жасап тастағаннан кейін барып артынан кейін ойланатын жастарымыз бар. Ол кезде қазір енді одан кейін айтып жатырмыз, сіз енді жастықпен жасап қойсаңыз бұндай сәттерде сіз кішкене ойланып жасаған дұрыс, ақылға беріліп шешімді сөйтіп қабылдаған дұрыс деп.
Енді кейде бірақ әлеуметтік желіде кейбір жастар контингентінен асып кеткен қоғам өкілдері де әртүрлі алып қашпа әңгімелер. Ол әріптестерімізге немесе замандастарымызға айтамыз, бірінші сіз мәселенің анық-қанығына, байыбына барып ақпаратты салғаныңыз дұрыс болар еді. Себебі қазір енді әлеуметтік желідегі ақпарат жылдам таралады. Жастар да сол ақпаратты көбірек пайдаланып, көбірек тарату ықпал етеді. Сондықтан кішкене ғана бір бұра тартқан әңгіме бүкіл қоғамды бұзуы мүмкін. Сондықтан мысалға бір ақпарат, енді мысалға жастар жылында облыстық бюджеттен 600 миллион ақша бөлініпті деген ақпарат таралып кетеді. Ол негізі бүкіл Қызылорда қаласы аудан әкімдіктеріндегі осы жастар бастамаларына қаралған жаңағы әлеуметтік тапсырыстарды жүзеге асыруға бөлінген қаржы тұғын. Кеңес отырысында біздің есебімізде солай берілді. Осы жастар жылында оның ішінде жаңа бұрыннан жүзеге асып кеткен жобалар бар, биыл қосылған жобалар бар, бәрін қосқанда 605 миллион теңгені құрады деген ақпаратымызды тек қана жастар жылында осы облыстық бюджеттен осындай қаржы тек қана жастар жылына қаралып деген ақпарат таралып кетті. Ол деген үлкен қаржы, ондай қаржы бөлінсе басқа да жобалар жүзеге асыруға болатын. Бұл жалпы қала одан көлемдегі жастар шығармашылығын қолдауға, олардың бастамаларын дамытуға бағытталған аудан әкімдіктерінің бюджетінің мүмкіндігіне қарай бөлген қаржыларының қосындысы болатын. Сол әріптесімізге, замандасымызға түсіндірдік. Бұл негізі әлеуметтік тапсырысқа бөлінген қаржы тұрған. Сіздер мына жерде дұрыстайсыз ба? Алып тастады деп айтқан жоқпыз. Дұрыстағанымыз дұрыс болар деп, өйткені ақпарат басқаша таралып кетеді. Сонда жағдайда түсіністікпен қарағанда дұрыс дейсіз. Негізі иә, сынға түсіністікпен қараймыз, барынша түсіндіруге. Жалпы мынау жастар кәсіпкерлігі жөнінде әңгіме қозғайықшы. Жалпы осы жастардың кәсіпкерлігін қолдауға бағытталған қазір жобалар, ол осы кәсіпкерлікке бет бұрған жастардың қатары былтырғы жылы қанша артты ма? Жалпы кәсіпкерлікті дамыту бойынша арнайы аймақта сала бар, кәсіпкерлігінің туризм басқармасы. Әріптестеріміздің ұсынған ақпараты бойынша біздің Қызылорда облысында 10 мыңнан аса 29-ға дейін жас кәсіпкерлер тіркелген дейді статистикалық есеп бойынша. Сосын жаңағы мемлекеттік бағдарлама арқылы да бар жаңағы жас кәсіпкер жобасы аясында, мысалы былтыр жастар жылында 1164 жас бизнес бастау жобасын оқытуға жолданып, оның 1100-і бітірген екен. 570. Тек сіздер мысалы осы кәсіпкерлікке қатысты өзінің ойымен бөлісіп, сіздерден ақыл кеңес сұрай келген жастарды сіздер тек сол кәсіпкерлік палатасына, басқармасына бағыттап отырасыздар ма? Жоқ, бұл жерде мен айтайын деп отқан мемлекеттік бағдарламалар арқылы біздің жастарымыз қалынша оқытылды. Бірақ енді жаңағы 1100-дің 571-і жаңа бизнес идеяларын іске асыруға қол жеткізіпті. Енді жаңағы ол салалардан бөлек былтыр біз жаңа бір жобаны жүйеге асырып көрдік, жаңа сіз айтқан. Ол бизнес хаб деп аталады, Қызылорда бизнес хаб. Бұл біздің жаңағы кәсіпкерлікке бет бұрғысы келген, кәсіпкерлік жаңағы бастамаларын жүйеге асыруға жаңа ниеті бар жастарымыздың идеяларын бір жерге жинақтап көргіміз келді. Өйткені әртүрлі идеялар бар, және олар енді білесіз ғой, жастар болғаннан кейін менің идеям мықты деп әр жерде ұсына бермес үшін осы әлеуметтік тапсырыс жүйеге асырып көрдік, және оларды жаңағы әбден талдап, талқылап, бұл жобаның бір ерекшелігі мемлекеттік бағдарламалар арқылы қайтарымсыз және жеңілдетілген несие арқылы қолданылса, бұл біздің жүйеге асырған жаңа идеямыз, бұл жастарды өзін-өзі жаңағы инвесторлардың алдында өзінің идеясын қаржыландыруға апаратын жоба болып табылды. Себебі ол өзін-өзі ұсынғаннан кейін, өзінің идеясын жаңа инвестордың алдында қорғағаннан кейін, оның оңай емес екенін түсінгеннен кейін, оның қаржын алғаннан кейін, сол қаржы арқылы сол өзінің ойындағы идеясын аяғына шейін жеткізуге апарады. Өйткені инвестор да одан сұрайды. Мысалға 400-ден аса жас қатысқан осы жобаға. Мен қазір талқылап жатырмыз. 7 жоба инвесторлармен қолданған. 10 миллион ақша бюджеттен емес. 10 миллион ақша инвестор арқылы сол 7 жобаға жастарымыздың қолдау көрсетуге келісім шартқа отырған. Енді сол инвесторлар 10 миллион ақшасын жаңа жастан сұрап отырады. Өйткені қолдайтын кезде ол екеуі ара келісім болады. Ол жас өзінің идеясын, бизнес идеясын алдында презентация жасайды, таныстырылым жасайды. Мен инвестор болсам, егер қызығушылық танытсам, жақсы, мен сіздің идеяңызды қолдаймын. Мен оған қаражат саламын. Қаражат саламын. Сіз маған ол қаржымды қанша уақытта қайтарасыз, және қанша пайыз үстемемен қайтарасыз. 30% дейді, 20% дейді, және бір жылда, екі жылда қайтарамын деді.
сол уақыттарда... Негізінен бұл пайызы төмен, неғұрлым төмен пайызды сіздер тарапыңыздан бір ұсыныс болатын шығар, кәсіпкерлерге? Біз екі жақты жағдай есеп береміз. Инвесторларды табыстырып бересіз, на алаңға кеп береміз. Бұл алаңға шынымен осы инвесторлардың алдына жаңағы таныстыруға болады деген жастардың жобасын әбден сұрып та әкеп береміз. Екеуін кездестіреміз, жағдай жасаймыз. Инвестор өзінің жаңағы талабын қояды, жас стартапер өзінің жаңағы несін қояды, таныстырады. Екі жағын кездестіреміз, бірақ біз ары қарай да үйлестіріп көреміз. Ол жобаның ары қарай да жүзеге асып кеткенін бақылап. Қазір енді осы келісім негізінде қанша жоба? 400-ден аса жобаның 22-сі финалға өтті. Өтті. Қарасаңызшы, 400-ден аса жобаның 22-сі финалға өтті. Соның жетеуіне инвесторлар қызығушылық танытып, 10 миллион ақша құямын деп уәде беріп, келісімдерін алды бір-бірлерінің. Енді олар енді жаңағы келісім бойынша инвестор өзінің мерзіміне талабын қояды. Сол талапты орындау үшін жас өзінің идеясын жүзеге асыруға талпынады. Сосын уже жастардан бұл жобаны біз былтыр пилоттық режимде қосымша жоба қылып ұсынғанбыз, жүзеге асырғанбыз бюджет тарапынан. Енді жастар көбіне осы жобаны биыл да тек қана жастар жылына шектеп қалмай келесі жылда қосыңыз дегеннен кейін біздің өзіміздің тұрақты жүзеге асырып жатқан жобамыздың жаңа өзіміз тиімсіз деп таныған жобаны қысқартып, соның орнына осы бизнес хаб стартапты биылға қойдық. Және көп жастар Байқоңырда да осы жоба келсінші дегеннен кейін Байқоңыр қаласын қостық, биыл да жүзеге асады. 8 миллион аса қаржы бюджеттен. Бұл біздің өңірде ғана ма жүзеге асырылып жатыр ма? Жоқ, қазір барлық осы аймақтарда. Енді республикада бастама бар, бірақ әлеуметтік жоба ретінде тапсырысқа басқармалардың ішінде біз болуымыз керек, өйткені әріптестер сұрап жатқан басқа өңірлерде. Сіздер мына жобаны қалай жүзеге асырасыз? Жақсы екен, жақсы. Енді осы біздің эфирдегі уақытымыз да шектеліп келе жатыр, сондықтан соңғы сауал өзіңізге. Облыс әкімі осы жастар кеңесінде осы отырыстарда құзырлы мекемелерге өздеріңізге оның ішінде тапсырды, жалпы НИТ санатына жататын жастардың қатарын тіркеу, олардың нақты санына жету және олармен жұмысты жолға қою. Осы бағытта қандай жұмыстар? Бұл енді өте өзекті мәселе. Себебі НИТ санатын анықтау деген біздің жалпы жастарымыздың жаңа жұмыссыз жүргені, оқуда жоқ, жұмыста жоқ, үйде құр бос, жаңа маргиналдану деңгейіне жетіп жатқан жастарымызды анықтау. Бұл диагностикалы болып табылады бірден бір. Бұны анықтау өте енді өте ауыр, ауыртпалығы көп жұмыс. Себебі бұл НИТ санатына жататындардың енді бізге қазір ұсынылған жаңағы анықтау формулаларында үйде мысалға декреттік жаңағы бала күтіміндегі жатқан жас қыз келіншектерді де сол неге экономикалық белсенді емес жастар ретінде енгізіп жібереді. Сосын табыс таппай отырғаннан кейін бір қиындығы мысалға бүгін жұмыссыз болған жас ертең жұмысқа тұрып кетуі мүмкін, немесе бүгін жұмыс істеп жүрген жас ертең жұмыссыз қалуы мүмкін. Ол ауыспалы көрсеткіш. Қазір енді 8.2% біздің көрсеткішіміз. Бұл енді шетелдік тәжірибемен, бұл НИТ категорияны анықтау шетелдік тәжірибемен алған. Енді бұл мәселені республика деңгейінде де көтеріп жатыр. Нақты анықтаудың жаңа методикасы. Біз енді қиын жаңағы енді аймақ басшысының тапсырмасына сәйкес бұл көрсеткішті нақты анықтаудың бір әдістемесін өзімізше кәдімгі қолма-қол жүзеге асырып көрейік деп Нұр Отан партиясында да бұл мәселе тыңдалды. Жаңа сіз айтқан кеңесте де бізге қатаң сын ескертпе ретінде тапсырылды. Жүзеге асырып көрдік қолма-қол Жалағаш ауданында. Жалағаш ауданының бүкіл ауылдарында бітірдік. Жалпы Жалағаш ауданының 50-ден аса пайызын жастарын осы сауалнама арқылы қамтып көрдік. Енді кент қана қалды, аудан әкімдігіне тапсырма берілді, қосымша кенттер жұмыстарды аяқтау. Бұл жұмысты ары қарай жалғастырамыз, өйткені бұнсыз болмайды. Ағымдағы жыл атқарылатын жұмыстардың бір парасын мен бүгін көрермендермен бөлістік. Сізге көптен көп рахмет, әңгімеңізге рахмет. Біздің эфирдегі уақытымыз шамаласты. Қызметтеріңізге табыс тілейміз, абыройлы болыңыздар. Қадірменді көрермен, өздеріңізбен келесі сейсенбіде тікелей эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар дейміз.